Португалияның Монтемор-Авилью қаласынан қуанышты хабар келіп жетті. Еске кесуден жастар арасында өтіп жатқан әлем чемпионатында шымкенттік спортшылар ағайынды Сергей мен Тимофей Емельяновтар қола медальді мойындарына тақты. Жерлестеріміз бұл нәтижені екі адамдық каноэда 1000 метр қашықтықта көрсетті. Жалпы әлем чемпионатына 1284 еске кесу шебері қатысуда еліміздің намысын 14 спортшы қорғап жатыр.